Армысыз, оқырман қауым. Нұр-Сұлтан қаласы халықаралық бакалавриат бағытындағы Назарбаев зияткерлік мектебінің YouTube арнасына қош келдіңіз. Ұлтымыздың сан ғасырлық бай тарихында әлі де түйіні шешілмеген құпиялар бар. Тарих сонысымен де қызық шығар. Қазақтың тарихында әлі де ізденісті қажет ететін, татауы тарқатылмаған тағы сондай деректердің бірі Шоқанның тағдыры, өмірден озу себебі. Бүгінгі айтарымыздың арқауы ол құпияны ашу емес, еліміздің жасындай жарқ еткен Шоқан жайында жазылған Бала Шоқан повесі. Авторы Сапарғали Бегалин. Қазақтың дара перзенті, ғылымның сан саласына өзінің бай мұрасын қалдырған, 300-дің басын қосқан Абылайдың шөбересі Шоқан Уәлиханов туралы бұл шығарма оқырманның бірден өзіне баурап әкететін қызықты сюжетімен тартымды. Бала Шоқанның өмірге деген басқаша көзқарасы, кедей баласы мысықпен дос болуы, оны өзінің тентек інісі Жақыптан қорғауы, жасаған мүсіндерін ерекше бағалауы, анасының досына тамақ, киім беруіне себепші болып, қамқорлық көрсетуінен көрінеді. Шоқан өміріне қатты құмарттым. Мен Шоқан өмірінің бір сәтін іздедім. Тапқан да сияқтымын. Ол Шоқанның кеңсе күзетшісінің баласы мысықтың балшықтан ойыншық мүсін жасағанын көріп, талабын танып, өзімен бірге оқуға әкетуі. Әсіресе осы оқиға маған қатты ұнап, хикаят жазуға жұмылдырды. Бала Шоқанды осылай жаздым, дейді автор өзінің естелігінде. Шығармада кейіпкер саны көп емес. Барлық оқиға Шоқанның және оған жақын адамдардың айналасында өрбиді. Болашақ ғалымның бойындағы тектілік, хан тұқымына сәлем беріп келген ел саңлақтармен дастарқандас болуы, олардың өнегелі әңгімелерін зейінмен тыңдауы, Мұхаммед Қанафияның ерекше азамат болып қалыптасуына әсер етеді. Шығармада баяндау басым. Автор тілі оқырман үшін жеңіл әрі түсінікті. Шығарма желісі арқылы Сапарғали Бегалин өнерге деген үлкен құрмет пен Шоқан бойындағы адамгершілік қасиеттерді аудиторияға өнеге етеді. Біз бүгінгі оқушыларды, жастарды, ұлтымыздың ұлы перзенттері жайлы жазылған осындай шығармаларды оқуға шақырамыз. Арнамыз назарыңыздан тыс қалмасын. Кездескенше дейін аман болыңыздар.